Сәуірайының басында Қостанай қаласында жастар арасында қазақ күресінен Қазақстан біріншілігі жалауын желбіретті. 2001-2003 жылы туған қыз жігіттер 4 күн бойы 18 салмақ дәрежесінде өзара мықтын анықтады. Қостанай спорт кешенінің боз кілемінде жалпы саны 417 балуан өз өнерін паш етіп, жүлделермен қатар ұлттық құрама жейдесі үшін өткен бәсекеде аянып қалмады. Біріншіліктің ашылу салтанатында сөз сөйлеген қазақ күресі ассоциациясының бас директоры төл өнерімізді дамыту жолында атқарылып жатқан жұмыстар бір төбе екенін баса айтып, қолға алынған тың бастамаларды жіпке тізді. Солардың бірі әрі бірегейі бабадан мирас болып қалған мұраны мектеп бағдарламасына енгізу. Өткен жылы қазақ күресін Назарбаев зияткерлік мектептеріне енгізіп жатырмыз. Дене шынықтыру сабақ ретінде. Ол осы жылы Құдай қаласа сол біздің мақсатымызға келеді деп ойлаймыз. Алғашқыда біздің енді мақсаттарымыз сол жалпы бүкіл мектептерге, Қазақстанның мектептеріне қазақ күресін дене шынықтыру сағат ретінде енгізу. Төл біріншіліктің екінші жарыс күнінде 3 салмақ дәрежесінде жүлделер сарапқа салынды. 90 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде қарсылас шақ келтірмеген Нұрлан Қырғызбек ақтық сында сыр елінің саңлағы Еңбек Сақтағановпен алтын жүлдені сарапқа салды. 2019 жылы 82 келі санатында топ жарған Жамбыл облысының жампозы бұл жолы да бапкерінің нұсқауларын бұлжытпай орындап алтыннан алқа тағынды. Жылдар бойы күресіп отқан қарсыласым осыға дейін 5-6 рет шыққан болатынбыз. Көбінесе ақтық белдесуде шығып жүрдік. Аллаға шүкір бәрінде жеңіске жетіп жүрдім. Бүгін де жеңіске жеттім. Өзіміз күресті есіктегі жүрік. Әкеміз әкеп тастаған күреске. Ағайым Мұхаммедқали Руслан, Хабиболай Тамир ағай. Сол кісілерге көп-көп рахмет айтамын. Ал 100 келіге дейінгі санатта елордалық спортшы Ермұхан Естай мен Қызылорда облысының тағы бір өкілі Дамир Мұңайтпасовтың жолы түйісті. Бір-бірінің әдіс тәсілін жіті зерттеген балуандар сақ қимылдап кездесудің соңғы секундтарына дейін есептегі басымдық таразда теңселді. Жекпе-жектің аяқталуына 7 секунд қалғанда қарымта шабуылда қарсыласының жауырынын жер иіскеткен Ермұхан Естай Қазақстан біріншілігінің жеңімпазы атанды. Бастапқыда бүгін байын тұқпалым жоқ қуам деп, сол 7 күн тұқан кезде қаза қатысадым, қарта төзді. Бір қателіксен соны, пайдаландым қателігін. Сол жеңіс кеттік. 10 жылдай болды айналыс жүргеніме. Жүзді күресі қазақ жүресімен, Қарағанды өлкесін тұрман, сумасымын. Бірақ Нұрсұлтан қаласының атынан шығам. Сөрді Қажымқан атындағы спорт школы, спорт интернатта оқиым, 3-ші курс оқиым. Сол ағайларыма бәріне рахмет сол интернаттағы. Ал абсолютті салмақта нағыз алыптар айқасында Алматы қаласының қолағайы Ерсұлтан Жорабек пен керекулік Алихан Айтжанов ақтық сында өзара мықтыны анықтады. Біріншілік барысында қарсыластарының басым бөлігін таза жеңген Ерсұлтан финалда да өз мықтылығын дәлелдеді. Десе де аяғының жарақатына қарамай боз кілемге шыққан қызыл берендегі балуан да Алатау бөктерінен келген шеберге лайықты қарсылық көрсете білді. Екі мәрте жартылай жеңіс ұпайын еншілеген Ерсұлтан Жорабек жеңіске жетіп, Алматы қаласының қоржынына алтын жүлде салды. Ақтық белдесу өте жақсы өтті. Павлодар облысының баласы өте жақсы балуан. Мен оны екі жартылай есебімен жеңімпаз болдым. Жарыс өте жоғары деңгейде өтті. Рахмет. Осы 100 келіден жоғары салмақта биыл екінші рет жеңімпаз болдым. Қазақ күресінен еліміздің жастар құрамасының аға жаттықтырушысы Бауыржан Таубалдолының айтуынша, бір жылдық үзілісті балуандар ұтымда пайдаланып, боз кілемдегі бәсекелерді сағынып қалған. 2019-дан кейін бастап мына 2 жыл болып қалды. 2 жылдан кейінгі балуандар бүгін бақтарын сынап жатыр және өте жоғары деңгейде өтіп жатыр. Мына 1,5 жылдан бері балуандарымыз дайындығы өте үлкен жоғары деңгейде келген. Қазір әрбір облыстан қазақ күресі жақсы даму үстінде. Балуандар қазір күресті сағынып қалған деп десек болады. 2 жылдан бері балалар осы жерде бар өнерлерін салып, жеңіске деген жігерліктері өте басым көрініп тұр қазір.
Сонымен қоса еліміздің барлық өңірінде қазақ күресінің дамуы жаңа деңгейге көтерілген. Спортты дамыту дирекциясынан былтырғы жылғы үш және осы уақытқа шейін бір оқу жаттығу жиыны өтіп жатыр жаңа. Құрама команда осы іріктеліп алған балаларға. Қазір қазақша күрестің дамуы өте қарқынды үстінде дейміз. Дұрыс айтасыз жаңағы солтүстік өңірлерде бұрын баяу болса, қазір алға ілгерілеу көп көрінеді. Қазақстан біріншілігінің үшінші жарыс күнінде 72, 78 және 84 келіге дейінгі салмақ дәрежелерінің жеңімпаздары анықталды. Қазақ күресінен Қостанай облысы құрамасының аға бапкері Жұмахан Қасымханов жарыс иелері чемпионатқа тас түйін дайындықпен келгенін тілге тиек етті. Лисаковск қаласында Ырыздықов сайлау деген бауырымыз басқарып, 4 тренер жұмыс істеп, енді питаниясында жататын жерінде барлық жағдайларын жасадық. Енді осы жарысқа сақадай дайын болып отырмыз. Бекболат Жаслан, жастар арасының чемпионы, 23 жасқа дейін Қазақстан чемпионы. Бүгінгі осы салмақта 78-ден Әбутай Тимур деген боламыздар соған үміт артып отырмыз шыны керек. Сонымен 84 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Ақтөбе облысының өкілі Ерасыл Амангелді жайық жағасының жампозы Бекбол Мұқашевтен жамбас ұпайымен басым түсіп, өз салмағының үздігі атанды. Қос спортшының бұған дейін бірнеше мәрте Қазақстан біріншілігінде жолдары түйіскен қарсыластар екенін атап өтейік. Ақтық белдесуде үстінен алып алдыға артқа алдау әдісімен қысып кету әдісі ғой. Сол әдісімен жамбас ұпайын алдым. Сосын дәкенсе уақыттың соңына дейін сол уақыт өткізуге тырыстым. Ал 78 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде нағыз жан алысып, жан беріскен белдесудің куәсі болдық. Қостанай облысы құрамасының аға бапкері атап өткен Тимур Әбутай жаттықтырушылардың артқан үмітін ақтап, соңғы біріншілікте кеткен жеңілістің есесін қайтарды. Павлодар облысының балуаны Алдияр Айтмұхамбеттің белін қапсыра құшақтап, қарымта шабуылда жауырынын кілемге тигізген жергілікті спортшы жанкүйерлердің бөріктерін көкке атқызды. Бағым орай жеңіс мен көлді бұл жол. Алдыңғы жол атылған едім, есеп берген бұл жол ұттым. Әрдейм тез лақтырып, арқаға түсіріп кеткен жақсы көрем. 72 келіге дейінгі санатта Маңғыстау облысының қосуланы қарсылас шақ келтірмеді. Төл біріншілікте өз топтарына оза шапқан Бексұлтан Қартпай мен Рауан Салық финалда кездесіп, бұл жолы Рауанның мерейі үстем болды. Қазақтың қара жамбасымен командаласын тазатқан көкбірендігі балуан осымен 10-шы мәрте жерлесімен жолым түйісті деп артымызға сұхбат берді. Командаласымен шықтым бауырым өзімнің. Ағам десем де болады. 10 рет күрестік бір-бірімізбен. 5-5 шот. Мен оған оның алдында отборда тұрып қалған. Ақтөбеде өткен Қазақстан чемпионаты 2019-та. 5 кездесу өткіздім осы. Ең қиын осы ақтық белдесу болды. Енді Тобыл жағасындағы шаһарда өткен ел біріншілігіндегі төрешілер қызметі мен бапкерлер, жаттықтырушылар мен балуандардың оң бағасын алып үлгерген бейне қайталау жүйесі туралы тарқатып айтсақ. Әр белдесуді төрешімен қатар арнайы камералар арқылы бас төреші бақылап отырады. Егер жаттықтырушылар ортадағы төрешінің шешіміне күмән келтірсе, түймешені басып, төрешілер алқасы бейне қайталауға жүгінеді. Бұл жүйе әр әдіспен балуанның барлық қимыл әрекетіне әділ баға беру үшін бүгінде ел ішіндегі жарыстардың айнымас бөлігіне айналды. Егер де жаңағы басқан адамның айтқан жаңағы балуанды жасап, соның жағынан қараймыз. Егер де ол балуанныңы дұрыс болса, онда ол орында қала береді, дұрыс шешімін қабылдаймыз. Ал егер де теріс болып қалса, жаңағы кетікшені басқан адамды біз Қазақ күресінің жалпы ереже бойынша орнынан тұрғызып жүреміз. Халықаралық және жоғары ұлттық дәрежедегі 30 төреші Қостанай төрінде төселген боз кілемде қызмет етті. Біріншіліктің соңғы күнінде 4-1 салмақ дәрежесінде жеңімпаздар мен жүлдегерлер анықталды. Ең жеңіл салмақтың ақтық сынында Сыр елінің спортшысы Серікболсын Шәріпов пен Ақтөбе облысының өкілі Аман Бақытшаның жолдары түйісті.
жартылай жеңіз. Жамбас және бүгіпайларын еншілеген көкперендегі балуан кездесу соңына дейін сауатты қорғанып, есептегі басымдығын сақтап қалалды. Қазақ күресін сергеткеніне 11 жыл болған Серік Қосын тұңғыш рет өз салмағында чемпион атанып отыр. Ақтық кездесу өзім отандасым және Ақтөбе облысының балуаны, жақсы балуан олда. Осы көріп жүріп, бірге күресіп жүріп, өте мықты сол. Қандай әдісті болды? Өзіміздің жамбас, спинкі, ағайлардың үйреткен әдісі сол. 2019 жылы 57 кг сол күрескем, ол жылы 3-ші орын алған. 60 келіге дейінгі салмақ дәрежесінде Шығыс Қазақстан облысының үкілігі үміті Азаматы Зейноллаев пен Павлодар облысының үздігі Әділ Айдарғазин ақтық сынға жолдама алды. Негізгі уақытта тең түсіп, белдесуде бір-бірінің осал тұсын таппаған балуандар қазақ күресінің ережесіне сәйкес таразыға тұрды. Қарсыласынан бар болғаны 100 грамм ауыр болған керекулік спортшы күміспен көптелсе, Азамат ел чемпион атанды. Қарсыласым мен белдесуде тең болып, атынан мен салмағым жеңіл болып, Алланың қалауымен чемпион болдым. Ең бірінші осы Аллаға шүкір, өсіп чемпион болғаныма қуаныштымын. Өзіміздің ұлттық күрестен Масбір спорта орындадым. Ағайларыма рахмет. Елеген Думан ағай, Қызарбек Думан ағай, Қосай Еркебұлан ағай, Айбек ағай, Мейіржан ағай, Нұрбек ағай, барлығына рахмет. Қазақ күресінен еліміздің мемлекеттік жаттықтырушысы Жеңіс Диханбайұлы Бекөзов арнамызға берген сұхбатында Қазақстанның барлық аймағында төл өнеріміздің екінші тынысы ашылғанын атап өтті. Қызылорда облысында жақсы дамыған, Шығыс Қазақстан облысында, Орталық Қазақстанды алғанда біздің Қарағандыдан, Астанадан, қазір Ақтөбе облысы жақсы көтеріліп келе жатыр. Сонымен қатар биылғы ел біріншілігінде салмақ дәрежелерде бірқатар өзгеріске ұшыраған. Салмақтың кішкене өзгерткеніміз біз ана енді ана араларында 4-5 кг артық болып ғашық болып отқаннан кейін ана салмақтарын енді денсаулықтарына ыңғайлы болсын деп біз енді кішкене салмақтарын дәрежелерін өзгерттік. Былай жалпы былай енді бәрі өнерде қазақша күрес жақсы дамып келе жатыр. 66 келіде Жамбыл облысының балуаны Әділет Ахметқали қарсыластарын шаң қаптырып, алтын жүлдемен қатар ұлттық құрама сапына жолдама алса, түйе балуандар бәсекесінде қос чемпионның жолы түйісті. 90 келіде топ жарған Нұрлан Қырғызбек абсолютті салмақтың жеңімпазы Ерсұлтан Жорабектің тегеуірініне төтеп бере алмады. Ақтысын жолдама үшін мен өзіміздің Алматы қаласының балуанымен шықтым. Әйді екеуміздің мен ақтысынға шығып, Жамбыл облысының балуанымен бақ сынасын финалда. Ол өте мықты бола, жақсы бола. Екеуміз каверде қарсылас болғанымыздан өмірде бірімізден бауырмыз. Түйе балуандар арасында осы Қостанайда өткен 2019 жылда түйе балуанда 3-ші орынға ие болғанмын. Біріншілікте жоғары нәтиже көрсеткен Шығыс Қазақстан облысының балуандары 2 алтын, 3 күміс және 1 қола нәтижесімен жалпы командалық есепте 4-ші орынға табан тіреді. Бүкіл облыс тең дәрежеде өнер көрсетеді. Қазақ күресінің үлкен деңгейге дамығандығын ассоциациямыздың ашылғанына байланысты міне үлкен деңгейде өтіп жатыр бүкіл жарыстар. Міне чемпионатымыз да үлкен деңгейде өтті. Қазір бәр балалар мықты, бірінен бірі өткен. Сонымен жалпы командалық есепте 3 алтын, 3 күміс, 6 қола жүлде еншілеген Қызылорда облысының құрамасы топ жарса, 3 алтын, 2 күміс, 2 қола жүлдені қанжығаға басқан Ақтөбе өңірінің командасы 2-ші орынға табан тіреді. Ал үздік үштікті түйіндеген Алматы қаласының қоржынында 3 алтын және 5 қола жүлде. Жарыстар, халықаралық жарыстар жоспарлануда. Осы жас ерекшелігінде әлем чемпионатын, Азия чемпионатын, Европа чемпионатын ұйымдастыру жоспарымызда. Ол біздің күнтізбемізде де тұр. Әрине пандемия уақытылы тұрақталса, шетелден біздің азаматтар, біз шетелге жарыс өткізсе, шетелде бізге келе алатын жағдай болса, біз бәрін өткіземіз. Осы жарыста чемпион болған, жүлдегер болған балуандарымыз халықаралық дәрежедегі спортшы берін анықтайды. Және де жаттықтырушылары еңбек істерінің жаттықтырушы атағында алатын болады деп күтілуде. Елдегі эпидемиологиялық ахуал тұрақталса, бозгілем шеберлері халықаралық бәсекелерге дайындықтарын бастайды.